Халық қаласа, хан түйесін сояр. Қазақтың нақыл сөзі. Сәлем, Қазақстан. Қазіргі уақытта елдің бәрі сайлауға қатысу керек пе, я байкот жариялау керек пе деп қызбалы талқылауда. Бүгінгі шығарылымда біз сайлауға қатысудың пайдасы жоқ екенін дәлелдейміз. Соған үш дәлеліміз бар. Үшінші дәлел. Осыдан бұрын Қазақстанда сайлау әділ өткен жоқ. 30 жылдан бері ешбір халықаралық ұйым Қазақстандағы президенттік, я парламенттік сайлауды ашық әрі әділетті өтті деп мойындаған емес. Рақат Алиев «Крестный тест» кітабында Қазақстандағы сайлау туралы былай жазған. Бюллетендер саны сайлау кезінде 2 есе көп басып шығарылады. Солардың бірінші жартысына сайлаушылар өз дауыстарын беріп себетке салады. Себетке салынған бюллетендерді кешке қарай қоқысқа тастап, оны ешкім санамайды. Ал бюллетендердің басқа жартысына Нұр Отан партиясының мүшелері керек кандидаттың, яғни Назарбаевтың атын қойып, сол екінші жартысын нәтиже ретінде шығарады. Яғни, бәріміз 100% басқа кандидатқа дауыс берсек те, дауыстарымыз саналмайды. Сайлау нәтижесі ретінде тек сайлау ұйымдастырушыларының өздері салған бюллетендер ғана есептеледі. Екінші дәлел. Назарбаев шынайы бәсекелестіктен қорқады. Шалымыз нағыз оппозицияға сайлауға қатысуға жол бермейді. Бергенде жоқ. Кандидаттардың бәрі Назарбаевтың қуыршақтары. Митингке шыққан көп балалы аналарды соттайтын кісі. Жаңа өзінде қарусыз адамдарды атқан кісі. Оппозиция жетекшілері Заманбек Нұрқаділов пен Алтынбек Сарсенбаевты өлтірген кісі. Шынайы бәсекелестерді сайлауға қатысуға жібере ме? Жоқ, ешқашан. Ал Қосанов ешқандай оппозиция емес. Қосановпен билік келісіп қойған. Назарбаев ол кісіні көбірек адамға сайлауға барсын деп пайдалануда. Сайлау батыс әлеміне арналған спектакль. Сайлау қазақ халқының президентін таңдау үшін өткізілмейді. Ол хабар арнасынан көрсету үшін және Европа мен Американы алдау үшін жасалады. Бірінші дәлел. Дамымаған елде сайлау арқылы демократия орнатылмас. Қазақстандыкіне ұқсас жағдай әлемдегі талай елде болған. Екі мысал келтірейік. Алжирда бірнеше ай бұрын билік 5-ші рет Әбдел Бутефликаны президент қылмақшы болған. Бутефлика сайлауға тағы да қатысқаны жария болғаннан кейін Алжир халқы көшеге наразылық білдіруге шыққан. Содан кейін бұрынғы президент сайлауға қатыспайды деп жарияланды. Бірнеше ай жалғасқан жаппай митингтердің арқасында қазір Алжирда нағыз демократиялық өзгерістер болып жатыр. Арменияны да ұмытпайық. Олар да ұры президенттен талай жыл зардап шеккен. Былтыр ғана өткен өтірік сайлау Армения халқын ашуландырып, жаппай митингтерге себепші болды. Бұрынғы президент Серж Саргсян халықтың күшін көріп, лауазымынан бас тартты. Ал оның орнына Никол Пашинян келді. Никол Пашинян бұрынғы журналист, нағыз демократияға бағытталған кісі. Оның арқасында бүгінгі Армения дамыған елдердің қатарына қарай алғашқы қадамдарын басуда. Демократия ешқашан тегін берілмейді. Демократияны халық өзі ғана орната алады. Сондықтан сайлауға барсаңыз да, бармасаңыз да, біз бар қазақты бөлінбей, 9-шы және 10-шы маусымда көшеге шығып, жалпы қазақстандық митингке қосылуға шақырамыз. Қазақстанның тағдыры сенің қолында. Лайк басып, демократия үні YouTube арнасына жазыл. Және осы видеоны достарың мен туыстарына тарат. Халық жинеді.